Астанада президенттің күзет қызметінің ұйымдастыруымен Оққағар 2012 халықаралық турнирі басталды. 9-шы рет өткізіліп отырған шараға республикадағы арнайы қызмет пен мемлекеттік органдардың бөлімшелері және Украина президентінің күзет қызметі қатысты. Турнир 3 күнге созылады. Сайдың тасында іріктелген жігіттер бүгін тұлғаны қауіп-қатерден сақтаудың техникасы мен әдістері бағдарламасы бойынша сайысқа түсті. Бұл сайыс турнирінен Украина президентінің күзетшілері жоғары ұпай жинады. Ертең қатысушылар тапаншадан оқ атудан жарысады. Жарыс жеңімпазына арнайы кубок пен планшет беріледі. Жарысқа әзірше 12 команда қатысатын болды. Шетелдіктен келген президент күзеті Украинанікі және Қазақстанның ішінде қуатты құрылымдарының Арыстаннан қауіпсіздік комитеті, Арыстан деген подразделениесі, ішкі істер министрліктен Сұңқар, республика қоланнан 2 команда, президент күзеті комитетінен 2 команда, жалпы сомен 12 команда болып отыр.